Ресейдің 46 өңірінде коронавирус жұқтырғандардың саны көбейді. Науқастарға арналған ауруханалардың 90% толған. Ал мамандар ұзақ демалыстардан соң инфекция жұқтырғандардың саны тағы көбейді дейді. Толығырақ Индира Бегайдар баяндайды. Дәрігерлер ел ішінде қауіпті үш вирус жүрген айтады. Жаңа жылдық мерекелерден соң науқас саны күрт артқан. Елде тұрғындардың 60% астамы коронавирусқа қарсы иммунитет қалыптастыратын екпе салдырған. Дегенмен ауру дес бермей тұр. Бұл адамның ішкі күйіне де байланысты деп ойлаймын. Қазір сақтық шараларын сақтауға тырысамыз. Себебі үнемі қалың топтың ортасында жүремін. Бір айда бірнеше рет вирус жұқтырған науқастар да анықталды. Сондықтан елде карантиндік шаралар қайтадан күшеюі мүмкін. Яғни адам көп шоғырланатын жерлерге кіру үшін вирустың бар жоғын анықтайтын тест тапсыру міндетті. Вакцина против коронавирусной инфекции. Бүгінгі күні коронавирустық инфекция, сонымен қатар қызылша сияқты ауруларға қарсы вакцинация жүргізілуде. Екпе екі компонентті. Жастармен қоса егде жастағыларға да инфекция салынуда. Ресейде коронавирусқа қарсы 10-нан астам вакцина шығарылған. Алдағы уақытта мутацияға ұшыраған жаңа вирустарға қарсы екпе дәріханаларға жеткізіледі. Ресейден Индира Бегайдар, Қазақстан ұлттық телеарнасы.